Halkımın tarihi bin yılını geçe. Böyle halk, böyle yurt iç telif olmaz. Bugün o vatanın suları niçe? Bu suyu içken çiçekler solmaz. Biz gelecek nesil yaş çiçeklerimiz. Ana vatanımız ise cennettir. Böyle yerlerden birisi kök közdür. Kök köz deyler deyler ama közleri kök eken mi bu insanların? Ulu Alman алымы Петр Палас 1794 сенесі Қырымда келгенінде кокос ақында бөле тарифлеріне берем. Бүкойның халқы зенгин инсанлар оларақ орман тижаретінен оғрашарақ бағлары көзелдір. Көдегі инсанларының сөзлеріне көре белкім 3 асырдан берлі бұ ерлерге қырымдылардан фарқ еткен кок ренклі көзлі готларының келмесі қайт етілем. Ама дегер фікірлер де бар. Мен 29-жы жылы шу көйде doğuldum. Kokkoz adını menden çok zor eyler de. Ne için biz kokmuzda men gözlerim kara diye bir soyu. Ma öyle çündürdüler ana kok bütün doğru kaya ana sarılgan. Köpesi kok. Kok koz altında alıp kokkoz koyulgan. Şimdi kokkoz koyunda ise halkımızın ana vatanga kaytı oynayan koydeşler koruşuğu otkerilip başladı. Тедбірге келген инсанлар Темыз Чокрақ ве Кокос өзенінің янында ерлешкен Джума Джами, яда Юсупов Джами салдында топландылар. Умумен алғанда Джами ісі 1910 сенесі князь Феликс Юсупов тарафындан құрылды. Бинаның ұзынлығы 15 метрні, кенглігі ісі 12 метрні тешкілеті. Диварлары дуваларнен бенгзетіліп, дамлары ісі кераметнен япылғандыр. Джаминың алғында топлашқан инсанларның көзлерінде тебесім нұрлары сачылды. Көзешлер қорушы балабан шекілде 1996 сенесі кешілген еді. У сенеден берілі 21 сене Аула қызмет етті. Мен бір кімсе тайынламеді, мен өзім істегімден, өзім севген көйімде көзешлер қорушуын тағдым етіп башладым. Мен үшін япам ұшылерін көзешлер бір-бірінен көршілер, танышылар, білшілер, тарихын білелер, өзлерін сой сопларын тапалар. Соң бірабірлікте топланған тамырлары көккөзден олған семейдешлеріміз Аллахның евіне кіріп, қырымны көріп олмаған қартларымызның адына дуа оқыдылар. Құрышуғге келген инсанлар бұй ерде доған, яда тамырлары көккөзден оларақ көде өз евлеріні тапқанлар. Оларның бұй ерде топланған мақсатлары бұрдыр. Мұна тешкілетшілер бек яқшы чалыштылар, мұна өзіңіз көргеніңіз бұтын елларын дүлбелеттілер. Өткен сефер бүшілер еқайды, еллар есалынды, жемаат шоқтан шоқ бұ сефер топланды. Бұ топыла ғыш мерасымлер адамларын бірлештіре, адамларын юрекін көтере, адамлар мабет олалар, тез-тез бір-бірін көріп, сейп салар. Бұ шилерін біз шо кішкене балларға, торынларға өгірішіміз керек, өрнек берішіміз керек. Тедбірнің девамы Шен Кокос тақымы нағмелерінің жирасында. Түрлі ашларнен донатылған, қавен езетілі осысыны тарқатқан құныларының бірлешмесінде кечірілді. Кокосның меркезінде, яғни жүрегінде байрам. Мұсафырлер үшін яңрай кокос қайтармасы. Софраларға сыжақ аш тарқатыла. Сөз, лав, таныш біліштен ғайры халқының ана топрағында құванмасы. Тарихке назар ташласа, Қырымның чоқ көйлерінде башқа көйлерден қыз алмақ, яғни яңа әлені құрмақ яса қолған. Бұ көйде насыл әдетлер бар екен? Бізде оши йоқ еді. Бұ ши бар еді өзен башта. Олар не ал еді, не береді? Өзен баш халқы. Біздің көккөз халқы ал еді, береді. Анам кокоз еді, бабам ақмешті. Ақмештен анама торт кетір екен. Онда чувал дейлер, но, наверное, бір ши арқасына ұлып келе екен. Рәметлі. Халқ бірлікте оның күші көрінур дегенлері кібі бөле көйдешілер халқымызны бірлештіре. Көрішулерге қошылыңыз, яшыларыны таныштырыңыз.